Мухаммед Ханафия Шахшақовтың 8 сері атануына небәрі 8 жасында мергендік танытып, шиті мылтықпен киікті атып алғаны түрткі болады. Ел жұрт осыдан соң оның ата 8 болсын десіпті. Бұл аңыз әрине, дегенмен әлі күнге дейін айтылып келе жатқан әңгіме. Сегіз сері халықтың сүйіп қойған аты, ал өзінің төлқұжатындағы аты Мухаммед Ханафия Бахрамұлы Шақшақ 1818 жылы сәуір айында солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданы Гүлтөбе маңайындағы жерде дүниеге келген. Ол енді балуан да болған, ол етікші де болған, тігінші де болған. Не керек, кәдімгі сегіз қырлы бір сырлы дейді ғой қазақ. Сондықтан да сол сегіз сері атанып дейді.